Чехов атындағы кітапханада өте бір жақсы кеш басталып кетті. Жаңа өлең мен жырмен басталды. Ержан бауырымыздың жаңа 8 қырлы 1 сырлы азамат екендігін айтып жатыр. Мен бұрыннан қадағалап жүрем шығармашылығын Ержанның. Түрік тілінде еркін меңгерген, сосын түркшілігіміздің қазақтың ақындарына аударып жүрген азамат. Ержанның кітаптарымен де соңғы кездерде танысып, жаңа оқылған өлеңдердің өзі адамды селт еткізетіндей кез келген қазақтың жүрегіне от беретін сондай бір өлеңдер деп ойлаймын Ержанның шығармашылығы. Айналайын Ержан, онсыз да бұрында атың аталып жүр, Шабыт фестивалінің лауреаты атандың, Қазақстан жастар одағы сыйлығының лауреатысың, осындай алған биіктерің барлығы алда да одан да жоғары биіктерге шыға бер. Біз Құдай қаласа қазір кезде осы өздерің сияқты талантты жастарды жазушылар одағына мүшелікке қабылдап жүрміз соңғы жылдары. Жазушылар одағының басқарма төрағасы мемлекет сыйлығының лауреаты Ұлықбек Есдәулеттің пікірі сондай, жастарды көбірек қабылдауымыз керек деп. Міне өздерің сияқты одақтың мүшелері болып әрі қарай осы кешегі әуезовтердің салған, мүсіреповтердің салған соқпағын әрі қарай жалғастыратын болашақта өздерің боласыңдар деп ойлаймын. Сондықтан сенің мына бүгінгі өтіп жатқан шығармашылық кешіңді әлекең жүргізіп отыр біздің қазақ әдебиеті газетінде көп жыл жұмыс істеген бауырымыз біздің. Ол да бір талантты жігіт, өзі балалар драмасымен айналысып жүр. Өткенде балалар драматургиясы сияқты әдеби жыл қорытындысында баяндама жасады. Осы жастарды көрген кезде қуанамын мен. Ержан, айналайын шығармашылығын өрістей берсін, өркендей берсін. Бүгінгі шығармашылық кешке қаншама жастар келіп қатысып отыр. Мен енді саған мына әкең Жұмабек ағамыз келіп отыр. Өзі қуаныш қой жаңа бауырыңа. Қуаныш пен Ержанды жаңа екеуі бірдей Қазақстанның 100 жаңа есімі деген тізімге енген кезде бәріміз бөркімізді атып аспанға қуанғанбыз. Өйткені осындай талантты балалар шыға берсе біздің жер жерден, онда біздің болашағымыз нұрлы болмақ. Жаңа Қазақстан құрамыз деп жатырмыз. Сондықтан да айналайын Ержан, қадамыңа нұр бітсін, осы мына шығармашылық кештерін көбейе берсін. Шын мәнінде адам деген шығармашылығымен кез келген сәтте бөлісетіндей жағдайға жетуіміз керек. Бір юбилейлерде ғана 50-ге толғанда, 60-ға толғанда, 40-ға толғанда ғана жаңа жасау міндетті емес. Адам өзінің шығармашылық ойларымен бөліскіге келген кезде мен Алматы қаласында қандай жақсы жағдайлар жасалған. Біздің орталықтандырылған кітапханалар жүйесінің жаңа басшысы Рузанна Нұрланқызы тұр менің қасымда. Бұл кісілер анау Алатау креатив хаб деген жаңа кітапхана ашылды. Қаншама жаңа форматта кітапханалар ашылып жатыр. Мына Чехов кітапханасы да сондай осындай кештер өткізуге өте ыңғайлы. Әлеуметтік желілерден беріліп жатады осындай өткен кездесулер. Қаншама көрермендері бар, қаншама оқырмандар тартады. Сондықтан осындай кештер көп болсын. Ержан, айналайын жаңа өзің айтқан Біржан Сал, Ақан Сері сияқты, Абай атаң сияқты, Әсет Найманбаев атаң сияқты 8 қырлы 1 сырлы болып елдің қошеметіне бөленіп алақанында жүре бер. Айналайын биіктіктерге шыға бер. Мен саған өзімнің осы жақында ғана шыққан Білте шамның жарығы деген жаңа кітабымды осы бүгінгі шығармашылық кешке тарту ретінде алып келдім.